ел қазынасын тонап ұстатпай шекара асқан атырау облысының екі сәкімі берге ресқалиптің үстінен өткен аптада тағы терроризмге қолдау көрсетті деген тағы бір қылмыстық іс қозғалған еді бүгін аймақтағы жер оңды солды сатып заңсыз рәсімдеп отырған деген тағы бір айып қосылды тексеріс кезінде қаланың дәл ортасындағы 7 гектар жерді қалталы азаматтар бірнен алып бірнен сатқан анықталған телімнің 4 гектары атырау мемлекеттік университеті маңында ал 3 гектары Құрман атындағы мәдениет сарайы жаңында болған тіпті бұл жерлер бірнеше жылдан бері қолдан қолға өтіп құжаттардың барлығы заңсыз жасалып келген қазір аса ірі көлемдегі бойынша қылмыстық іс қозғалды арқылы 90 миллион теңге мөлшерінде ақша алдау жолымен алынған алайда осы тексеру барысында бұл жер телімдерінің ә, атырау қаласының әділет басқармасында ә, тіркелгені анықталды Қазір уақытта осы қылмыстық іс бойынша ә, тергеу амалдары жүргізілуде